Аштың атомдық су асты қайғы оңтүстік Қытай теңізінде белгісіз нысанға созылды. Соның салдарынан америкалық 15 шақты теңіз жараланған. Оқиға демалыс күндері болған, алайда әлі күнге дейін оның себебі анықталған жоқ. Бір белгілісі бұл инцидент Қытай әскери ұшақтары Тайванның әуе кеңістігіне қайта-қайта еніп, аймақтағы шиеленіс күшейген шақта орын алып отыр. Бейжің оңтүстік Қытай теңізінің басым бөлігін өзінікі деп есептейді, алайда Құрама Штаттар, Филиппин аралдары, Малайзия, Вьетнам бұл уәжбен ондаған жылдар бойы келіспей келеді.